Бүгін мәжілісте оңалту және банкрот туралы заң жобасын мақұлдады. Алайда құжат халықалаулар арасында дау тудырды. Мәселен, Ақжол фракциясының мүшелері заңның кәсіпкерлер мен жеке тұлғаларды банкрот деп жариялау бөлімімен кеспейтіндерін айтып шамданды. Яғни жаңа жобада кәсіпкер бюджетке не банкке аз мөлшерде қарыз болса, ол банкрот деп танылады екен. Ақжол партиясының төрағасы бұл кәсіпкерлік нысанда жұмыс істейтін жүздеген адам далада қалады деп алаңдайды. Тіпті олардың ұсыныстары ескерусіз қалғанын айтып, дауыс беруден бас тартып жөн санаған. Алайда бұған қарамастан құжат енді сенаторлар қарауына жіберіледі. Кәсіпкерде 200 мыңдай ғана қарыз болса, мысалы бюджет алдында немесе банктан, осындай бір қарыз үшін 100-деген азаматтар істеген кәсіпорынды жауып кету мүмкін, банкроттыққа жіберуі мүмкін осы заң талаптарына сәйкес. Біз енді мүлдем осы заңға қарсы шыққан жоқпыз ғой. Себебі кейбір жағынан, кейбір баптар бойынша шынында да бір жақсы осындай шешімдер қабылданған болатын. Ал бірақ та жүйелі түрде, жүйелі мағына бар мәселелер біздің партиямыз, біздің фракциямыз ұсынған ұсыныстарды өкінішке қарай жұмыс тобы қолдамады, үкімет те қолдаған жоқ.